Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Өткен сабақта біз құрылыс жол машиналарын автоматтандыру техникалық құралдары пәнінен құрылыс жол автоматты басқару жүйесінің элементтері сабағын бастаған болатынбыз. Енді осы сабақта біз соны жалғастыра кетеміз. Құрылыс жол машиналарын автоматты басқару жүйесінің элементтері. Техникалық жүйеде басқару объектісі. Басқару объекті ол техникалық жүйесінің функционалды бөлігі. Ол басқарушылық ықпалды қабылдап алады, сосын өз техникалық параметрлерін өзгертеді. Басқару объекті әрекеттерді таңдамайды, ал ол енді ғана басқарушылық ықпалмен бойынша істейді. Басқару объектілері екі функционалды бөлігіден тұрады: сенсорлық және орындаушы. Орындаушы құрылғысы алынған басқару ақпараттарға сәйкес істейді. Орындаушы құрылғыларының сыныптамасы электр қозғалтқыштары, пневматикалық немесе гидравликалық жетектері, релейлі құрылғылары және басқасы болады. Алдыңызда орындаушы құрылғыларының кестесі болып көрінеді. Енді паузаны басып, дәптерлеріңізге сызып алуға болады. Әрі қарай жалғастыра берейік. Міне, көрініп тұр сіздерге, көріңізде үш үстіңгі жақта пневматикалық, гидравликалық және электрлік. Пневматикалықтан мембраналық, поршенді, силифондық деп бөлінеді. Силифондық ол кейін сіздерге мен түсіндіре кетемін. Гидравликалықта мембраналық, поршенді, қалақты, гидромуфтамен. Және электрлік ол өздеріңіз білесіздер, электр қозғалтқыш пен электромагниттік. Мембраналық пен ол екі жүйеде көрінеді, пневматикалық және гидравликалық неде қолданылады. Ол серіппелі және серіппелсіз болады. Және ол поршенді де пайдаланады. Ал қалғандары ол өздерінің жүйелерімен істейді. Әрі қарай жалғастырайық. Электр қозғалтқыштың сынтамасы. Электр қозғалтқыш орындаушы құрылғылары болып табылады мысал үстінде. Одан кейін тұрақты тоғы болады, айналмалы тоғы болады. Тоқтаусыз және дискреттік, және реттелмелі и реттелмейтін. Одан реттелмейтін ол автоматтандырылғансыз болады, а реттелмелі ол автоматтандырылған және автоматтандырылғансыз болады. Ал автоматтандырылған ол бағдарламамен басқаратын талдаушы и бейімделме болады. Экранды пауза жасап, паузаны басып, осыны сызып алуыңызға жөн болады. Жалғастырайық. Бұл пневматикалық жетектің жүйесі. Паузаны басып, экранды суретке түсіріп алуыңызға болады. Бұның жақсы жағы, көрдіңіздер ме? Пайдаланылған ауаның кедергісіз шығуы, ауаның төмен салмағы, орындаушы құрылғыларының төмен салмағы салыстырғанда электрлік болып табылады, және қарапайым жабдығы, егер баллон қолданылады. Келесі тиімділігі, тез жұмысы және үлкен айналу жиілігі, өртке қауіпті емес, өте алыс жерлерге қуатты жеткізіп беру. Және ауа температурасының өзгеруде істейді. Олқылықтар ол, яғни, қалай айтсақ екен, симптомы деген сияқты. Ауаның қысуда, қысымы мен көлемінің үлкеюінде жылытылады және салқындатады. Төмен пайдалы әсер коэффициенті, салыстырғанда гидрожетекте болады. Төмен дәлдігі және бір қалыпты қозғалыс емес болып табылады, құбырдың үзілу мүмкін болуы. Алдарыңызда гидравликалық жетегі болады. Экранда пауза басып, суретке түсіріп алуыңызға болады. Екі түрі бар: гидродинамикалық және гидрокөлемді. Оның жақсы жағы: жай басқару және автоматтандыру, сақтандырғыш клапаны пайдалану, жұмысының сенімділігі, басқару диапазоны кең болу,
үлкен қуаты өз майлану машинаның ішінде орналастырылады. Былайша айтқанда олқылықтар ол симптомы деген сияқты. Гидравликалық майының ағып шығуы, тұтқырлық өзгерту, таза майлы керек, герметикалығының жоғарғы сапасы керек және өрт қауіпті бар. Жұмысқа ауаның температурасы ықпал жасайды, қысқа жерде қуатты жеткізеді. Осымен сабағымыз аяқталды. Тыңдағаныңызға рахмет.